менің аты жөнім Жақан Назерке, Евразия ұлттық университеті тарих факультетінің екінші курс студентімін. Жалпы тарихшы болғанда, тарихшы болғандықтан сөз басын мемлекетіміздің биылғы айқын жылдарына тоқталып өткім келеді. Біріншіден, қазіргі жыл, қазіргі таң мемлекетіміздің тәуелсіздіктің 25 жылдығы. Соның ішінде ұлы тұлғаларға тоқталып өтсем, Әлихан Бөкейхановтың туғандығының 150 жылдығы, 1916 жылғы ұлт азаттық көтеріліске 100 жыл, және де ұлттық валютамыз теңгенің 23 жылдығы. Сонымен қатар біздің университетіміздің 20 жылдығы міне үлкен мейрам ретінде тойланып өтуде. Жалпы неге мен тарих факультетін, тарихты таңдадым деген сауалды өзіме қояр болсам, жалпы тарих біздің мектепте 5-ші сыныптан бастап оқытылады. Сол ең алғашқы ұстазыма жалпы алғыс айтқым келеді. Себебі ең алғаш рет бізге тарихты түсіндірген кезде, ол кісі сондай бір адамға ерекше бір әсер ететін эмоционалды түрде түсіндіріп еді. Содан бастап менің тарихқа деген қызығушылығым оянды. Және де жалпы адамзаттың өткені мен болашағын айқындайтын тарих. Тарихты білу, танып білу бұл әркімнің, әр адамның арманы мен мақсаты деп ойлаймын. Осыған сәйкес соның ішінде біздің қазіргі оқып жатқан кафедрамыз ол Қазақстан тарих кафедрасы. Бұл мемлекет болғандықтан өзіміздің отандық тарихымызды білу ол әр адамның, әр қазақстандықтың борышы деп ойлаймын. Жалпы біз бірінші курсқа келген кезімізден бастап тарихқа деген қызығушылығымызды ояттырдық, өзіміздің мақсатымызды, міндеттерімізді алдымызға қойдық. Соған сәйкес міне осы жақын арада өзіміздің ұйымымызды мұрагер клубын ашқалы отырмыз. Негізінде бұл клубтың мақсаты жалпы тарихты тануға бағытталады. Оның әртүрлі бөлімдері бар, дерек жинау бөлімдері, және де ғылыми танымдық тәжірибе жүргізу, және де баспасөз құралдарымен де жұмыс жасау болып табылады. Клубымыздың жалпы мақсаты тек кафедра көлемінде ғана емес, факультет бойынша да осы адамдардың тарихқа деген қызығушылығын ояту мақсатымыз болып табылады. Жалпы өзімнің тарихта қызығатын тақырыптарына келетін болсам, ол өзімнің 11-ші сыныпта аяқтар кезде таңдаған тақырым ол Алашорда партиясының байланысты болған. Жалпы Алаш партиясын барлықтарымыз да білеміз. Осы біздің мемлекет қазақтар үшін қаншалықты қиын қыстау кезеңде кеңес үкіметіне қарсы күрескен бірден бір партия. 90 күндей ғана өмір сүрсе де бұл партияның қазақтар үшін алатын орны ерекше. Мен өзімнің осы мектептегі ғылыми жобамды қазіргі таңда кеңірек қарастырып, тағы да басқа мәселелерге тоқталып өткім келеді. Жалпы да осы алаш қайраткерлерінің ішінде мені ерекше қызықтыратын бірден бір тұлға ол Әлихан Бөкейханов. Мені бұл тұлға қызықтыратындығы қаншалықты заман қиын болса да оған ештеңеге мойындамай, мойынсынбай өзінің халқы үшін, қазақ елі үшін күрескені бұл тұлғаның осы қасиеті мен ерекше қызықтырды. Сондықтан да қазіргі таңда жобама Алашордамен қоса Әлихан Бөкейхановты да жеке қарастыруды ойластырып отырмын.